Ұлыбритания үкіметі 16 жасқа толмаған балаларға әлеуметтік желілерде отыруға тыйым салуы мүмкін. Биліктегілер жас жеткіншектерді ғаламтордағы зиянды контенттен қорғағысы келеді. Тұманды Альбиондағы тілшіміз Марина Бекенова сабақтайды. Үкімет бұған дейін интернеттегі қауіпсіздік туралы заң қабылдап, оны бұзған компанияларға ірі көлемде айыппұл салуды ұйғарды. Балаларға зиянды контент көрсеткен үшін платформалар жаһандық кірісінің 10% төлеуге міндеттеледі. Бірақ бұл аздық етеді деп шешкен биліктегілер енді 16 жасқа толмағандарға әлеуметтік желілерді пайдалануға шектеу қоймақ. Қазір осы мәселе бойынша ақылдасып жатырмыз. Болашақта балалар әлеуметтік желілерді пайдаланбас бұрын ата-анасының рұқсаты сұралатын болады. Instagram мен Pinterest желілерінен зиянды контент көріп, өз-өзіне қол салған 14 жасар Молли Расылдың отбасы қайырымдылық қорын ашқан болатын. Қор қызметкерлерінің пікірінше, телерадио эфирі мен интернеттегі ақпаратты қадағалаумен айналысатын Ofcom агенттігіне қосымша өкілеттіктер беру керек. Әлеуметтік желілер тәуелділік туғызып, шындыққа жанаспайтын әлемге жетелейді. Ол жасөспірімдерге арналған орын емес, сондықтан реттеуші органның қызметін күшейту керек. Қоғамдық ұйымдар 2017 жылдан бері ғаламтордағы қауіпті контентпен қатаң күрес жүргізуге шақырып келеді. Белсенділердің пікірінше, соңғы 6 жыл ішінде интернетте балалар өміріне қауіп төндірген 35 мыңға жуық қылмыс тіркелген. Марина Бекенова, Қазақстан ұлттық арнасы, Ұлыбритания.